Математика пәні тақырыбы метр. Өлшем бірліктері жайлы білетін боламыз. Ұзындықты сызғышпен, рулеткамен, сантиметрлік лентамен өлшеуге болады. Кішірек заттарды сызғышпен өлшеуге болады. Қойын дәптерінің ұзындығы мен енін өлшеп көрейік. Мұқият қара. Қойын дәптерінің енін өлшеп көрейік. Дұрыс, 6 сантиметр. Қойын дәптерінің ұзындығы неше сантиметр? Дұрыс, 10 сантиметр. 10 сантиметрде 1 дециметр бар екенін білеміз. Ал 10 қойын дәптері неше сантиметрді құрайды? Дұрыс, 100 сантиметр. Ендеше 10 реттен 10 дециметр дегеніміз 100 сантиметр немесе 1 метр. Сөренің биіктігін өлшеп көрейік. Кітап сөресінің биіктігі 2 метр. Біз 1 метрде 100 сантиметр бар екенін білеміз. Ал 2 метрде 200 сантиметр бар. Егер 1 метрде 10 дециметр болса, онда 2 метрде 20 дециметр болады. Ұзындық бірліктерінің жазылуын есте сақта. Сантиметр қысқартылып см, дециметр тм, метр м болып жазылады. Дәптермен жұмыс. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазамыз. Қазанның 19-ы үй жұмысы. Номер 3 есеп 63 бет. Есепте. Номер 4 63 бет. Теңдік тура болатындай, тиісті орынға жақшаларды қойып шық.